Қайырлы күн баршаңызға. Сіздермен бірге Балқаймақ арнасы. Бүгін біз өте жұмсақ әрі арасы ылғалды болып, әдемі болып пісетін зебра пирогын жасайтын боламыз. Ол үшін ыдысымызға жұмыртқамызды және шекерімізді салып, кішкене шым тұз салып, миксердің көмегімен араластырып алатын боламыз. Әбден шекері еріп, көпіргенше араластырып аламыз. Құрметті достар, менің каналыма жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Барлық видео рецепттер менің каналымда бар, қарап, сіздерде жасап көрулеріңізге болады. Мінекей енді татымына қарай ванилин саламыз және қаймақты салып, тағы да миксердің көмегімен сұйық майымызды құйып отырып, араластырып алатын боламыз. Осылай араластырып алғаннан кейін, енді пышақтың ұшымен ас содасын салатын боламыз. Ас содасын салып, араластырып аламыз әбден. Енді електен өткізілген ұнымызды аз-аздан сала отырып, үстіне разрыхителімізді салып, қаймақ тәрізді қамыр дайындайтын боламыз. Біздің қамырымыз дайын. Енді екінші ыдысымызға какаомызды салып алып, жасалған құймақ тәрізді тестамызды екіге бөлетін боламыз. Бірі ақ, бірі қоңыр, екі түсті қамырымызды дайындап аламыз. Әбден араластырып дайындап алғаннан кейін, енді табамызға пергамент қағазын төсеп, 3 ас қасықтан осындай қамырымызды салып отыратын боламыз. 3 қасық қоңыр түстен, 3 қасық ақ түстен араластырып салып отырамыз. Әркімнің қалауы бойынша, әркім өзінше жасайды. Мен осылай жасадым. Енді шпажканың көмегімен осылай бөліктерге бөліп, әдемі бетіне сурет салып шығатын боламыз. Енді осылай салып алғаннан кейін қызып тұрған пешімізге салып, пісіріп алатын боламыз. Барлығы описанияда жазылып тұрады. Қарап, сіздерде жасауларыңызға болады. Мінекей біздің пирогымыз дайын. Әбден суытып алғаннан кейін осылай кесіп, бөліктерге бөліп, шай ішсеңіз өте керемет болып шығады. Баршаңызға ас болсын. Менің каналымнан алыстамаңыздар. Алда қызықты видео рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Баршаңызға ас болсын. Кездескенше.